Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, сіздермен бүгін механикалық тербелістер мен толқындар тақырыбына есептер шығаратын боламыз. Ал бастайық. Бірінші есеп. Серіппеде жүк 9 секундта 180 тербеліс жасайды. Тербеліс периоды мен жиілігі. Берілгендерді жазайық. 9 секунд, яғни ол бізде уақыт. T тең 9 секунд. Тербелістер саны N. 180. Тербелістің периодын және тербеліс жиілігін табуымыз керек. Тербелістің периоды T, ал жиілік nu. Тербеліс периодының формуласы T тең T бөлінген N, ал жиілік nu тең N бөлінген T. Яғни тербеліс периодына кері шама ол жиілік болып табылады. Барлығы берілген, бізде орнына қойып есептейік. 9 бөлінген 180, оны былай 9 бөлінген 180-ді 9 көбейту 20 деп жазуымызға болады. Сонда 9 бен 9 қысқарады, мына жерде 1 қалады. 1-ді 20-ға бөлетін болсақ, бізде 0,105. Тербеліс периодының өлшем бірлігі секунд. Ал енді жиілік есептейік. Жиілік тербелістер саны 180 бөлінген 9. Сонда 20 тербеліс жиілігінің өлшем бірлігі герц. Тербеліс периоды мен жиілікті тауып алдық. Келесі есеп. Амплитудасы 4 см-ге тең дене 2 секунд период бойымен тербеледі. Дененің тербеліс теңдеуі. Амплитуда x максимум, немесе үлкен а деп жазуымызға болады. 4 см. Оны метрге өткізіп жазатын болсақ, 4 оның минус 2 дәрежесі метр болады. Ал тербеліс периоды t 2 секунд. Дененің тербеліс теңдеуін жазуымыз керек. Яғни бұл жерде бізде гармоникалық тербеліс. Тербеліс теңдеуін табуымыз керек. Сонда x t. Гармоникалық тербелістің теңдеуін жазатын болсақ, x тең x максимум косинус омега t, немесе косинустың орнына синус деп жазуымызға да болады. X тең x максимум синус омега t. Бізде амплитудалық мән бар. Осы берілгендерде мен циклдік жиілік тауып алуым керек. Циклдік жиіліктің формуласы омега тең 2 пи бөлінген t, немесе 2 пи ню. Менде есепте период берілген, сондықтан да мен период қатысқан формуласын пайдалана отырып, осы жерден мен циклдік жиілік тауып аламын. Яғни омега тең 2 пи бөлінген t. Орнына қойып есептейік. 2 пи, период бізде 2-ге тең, сонда мына 2 мен 2 қысқарады, сонда омега пиге тең шықты. Омега пиге тең. Ал енді орнына апарып қояйық. Гармоникалық тербелістің теңдеуіне апарып қоятын болсақ, бізде x тең x максимум амплитудалық мәні ол бізде 4, оның минус 2 дәрежесі синус, немесе косинус деп жазуымызға болады. Омеганы тауып алдық. Омега ол пи, т шықты. Оны былай жазуымызға болады. 4 оның минус 2 дәрежесі дегенде біз 0,104 синус пи т деп жазуымызға болады. Яғни біз дененің тербеліс теңдеуін тауып алдық. Келесі есеп. Нүктенің тербелісінің қозғалыс теңдеуі берілген, тербелістің периоды. Яғни бізде гармоникалық тербеліс теңдеуі берілген. Осы жерден біз тербеліс периодын табуымыз керек. Яғни x тең 0,06 косинус 157 t. Ал енді гармоникалық тербеліс теңдеуін жазып алайық. X тең x максимум косинус омега t. Яғни бізде x максимум деген ол косинустың алдындағы тұрған сан. Яғни бізде косинустың алдында тұрған сан ол 0,06. Яғни x максимум бізде мынау 0,06-ға тең. Ал омега 157-ге тең. Жазып алайық. Сонда амплитудалық мәні 0,06. Ал омега 157 радиан секунд. Яғни циклдік жиіліктің формуласын жазатын болсақ, 2 пи бөлінген т. Осы жерден период таба алайық.
t тең 2 пи бөлінген омега. Ал енді орнына қойып есептейміз. 2 пи бөлінген омега бізде 157. 2 пи дегеніміз ол 6.128 бөлінген 157. Бөлетін болсақ 0.104 секунд шығады. Келесі есеп. Салмақсыз жіпте ілінген дене тербеліс заңы x тең 0.3 косинус 2.5 t заңы бойынша қозғалады. Жіптің ұзындығы. Так, берілген жазақ, бізде гармоникалық тербеліс теңдеуі берілген, яғни 0.3 косинус 2.5 t. Жіптің ұзындығын табуымыз керек, яғни салмақсыз жіпке ілінген дене, ол бізде математикалық маятник болып табылады, яғни біз математикалық маятниктің тербеліс периодын формасын пайдалана отырып, жіптің ұзындығын табуымыз керек. Жіптің ұзындығы L. Математикалық маятниктің тербеліс периодын жазатын болсақ, t тең 2 пи түбір астында L бөлінген G. Осы формулада мен жіптің ұзындығын табуым керек. Ол үшін маған период керек. Периодты мен тербеліс теңдеуінен тауып аламын. Яғни, гармоникалық тербеліс теңдеуі ол x тең x максимум косинус омега t. Косинустың алдындағы сан ол бізде амплитудалық мән болып табылады. Ал косинус пен t-ның арасындағы омега ол бізде мынау циклдік жиілік. Яғни, бізде циклдік жиілік 2.5-ке тең. Осы циклдік жиіліктің пайдалана отырып, мен периодты тауып алуыма болады. Яғни циклдік жиіліктің формуласы 2 пи бөлінген t. Осы жерден период табатын болсақ, 2 пи бөлінген омега. Орнына қойып есептейік. Период бізде 2 пи омега 2.5-ке тең 0.8 пи шығады. Ал енді осыны мен мынау бірінші формуладағы периодтың орнына апарып қоям. Сонда 0.8 пи тең болады 2 пи түбір астында L бөлінген G. Мына жерде мен пи мен пи-ді қысқартып жіберуіме болады. Одан кейін мынау 0.8 бен 2-ні қысқартатын болсақ, мына жерде 0.4 қалады. Тең L бөлінген G түбір астында. Түбірден құтылу үшін оны екі жағын квадраттаймыз. Сонда квадраттайтын болсақ, 0.14-тің квадраты ол 0.16 тең болады L бөлінген G. Осы жерден мен L табатын болсам, L тең 0.16 көбейту G. G бізде еркін түсу деуі, ол жерде 10-ға теңе жоқ табылғанда. Соны көбейтетін болсақ, 1.6 метр шығады. Немесе, сантиметрмен жазатын болсақ, 160 сантиметр. Келесі есеп. Массасы 100 грамм серіппеге ілінген жүк x тең 0.1 косинус 10 t заңы бойынша тербеледі. Серіппенің қатаңдығы, яғни бізде масса белгілі m 100 грамм. Оны килограмм өткізіп жазатын болсақ 0.1 килограмм болады. Тербеліс заңы белгілі x тең 0.1 косинус 10 t. Серіппенің қатаңдығын табуымыз керек, яғни серіппенің қатаңдығы k. Серіппеге жүк ілінген, яғни серіппелі маятник туралы айтылып жатыр. Серіппе болатын болса, оған былай жүк ілдік. Сонда серіппелі маятниктің тербеліс теңдеуін, тербеліс периодын пайдаланып, k-ны табуым керек. Серіппелі маятниктің тербеліс периоды t тең 2 пи түбір астында m бөлінген k. Осы жерде мен k-ны табуым керек, яғни бізде масса бар, ал период жоқ. Период қалай табам? Периодты мынау гармоникалық тербеліс теңдеуінен тауып алуыма болады. Яғни гармоникалық тербеліс теңдеуі жоғарыда есептерге жазған сияқты x максимум косинус омега t. Яғни бізде берілгені x тең 0.1 косинус 10 t. Сонда x максимум бізде амплитуда 0.1-ге тең, ал омега 10-ға тең. Омеганы пайдалана отырып, период табуыма болады. Омега тең 2 пи бөлінген t. Осы жерден t-ны табатын болсақ,
2 pi бөлінген омега. Орнына қояқ, сонда 2 пи бөлінген омега бізде 10. Сонда 2-ні 10-ға бөлетін болсақ, 0,2 пи шығады. Ал енді мынау бірінші формуладағы тыным орнына апарып қояқ. Сонда 0,2 пи тең болады 2 пи түбірасында m бөлінген k. Пи мен пи қысқарады, 0,2 мен 2-ні қысқартатын болсақ, мына жерде 0,1 қалады. M бөлінген k түбірасында. Түбірден құтылу үшін 2 шетін квадраттайым. Сонда 0,1-дің квадраты 0,1. M бөлінген k. Осы жерден k-ны табатын болсақ, M бөлінген 0,1 болады. M бізде қаншаға тең еді? Бұлай жазайық. 0,1. Сонда 0,1-ді бөлетін болсақ 0,1-ге, бұлай-бұлай екеуі қысқарады. Сонда 10 шығады. 10 қатаңдықтың өлшем бірлігі ньютон бөлінген метр. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Келесі есеп. Математикалық маятник 35 секундта 60 тербеліс жасайды. Жіптің ұзындығы. Яғни бізде математикалық маятниктің тербеліс уақыты белгілі, яғни t тең 30 пи секунд. Тербелістер саны 60-қа дейін. G еркін түсуде белгілі 10 метр секунд квадратқа. Жіптің ұзындығын табуымыз керек, яғни L. Яғни математикалық маятниктің суретін салатын болсақ, ол былай. Математикалық маятник былай тербеліп жатыр. Математикалық маятниктің ұзындығын табу үшін математикалық маятниктің тербеліс периодын пайдаланамын, яғни t тең 2 пи түбірасында l бөлінген g. Период дегеніміз ол бір рет тербеліс үшін кеткен уақыт. Бізде уақыт белгілі, тербелістер саны белгілі, орнына қойып периодты тауып алуға болады. Тербеліске кеткен уақыт ол бізде 30 пи. Ал тербелістер саны 60. 3-ті 6-ға бөлетін болсам, бұлай қысқарып, сонда 0,5 пи шығады. Ал енді математикалық маятниктің тербеліс периодының орнына апарып қоятын болсақ, сонда 0,5 пи тең болады 2 пи түбірасында L бөлінген G. Пи мен пиді қысқарып жіберетін болсақ, 0,5 тең 2 L бөлінген G түбірасында. Түбірден құтылу үшін квадраттайым. Сонда 0,5-тің квадраты 0,25, 2-нің квадраты 4, L G болады. Осы жерден L табатын болсақ, 0,25 көбейту G 10-ға тең, бөлінген 4. Сонда 2,5 бөлінген 4, 0,625 метр. Немесе оны былай 62,5 сантиметр деп жазуыма болады. Яғни математикалық маятниктің жібінің ұзындығы 62,5 сантиметрге тең. Келесі есеп. X тең 0,125 косинус 2-ті қозғалыс теңдеуімен тербелетін математикалық маятник жүгі үдеуінің амплитудасының модулі. Бізде гармоникалық тербеліс теңдеуі берілген. X 0,25 косинус 2-ті. Үдеудің амплитудалық мәнін табуымыз керек. A максимум. Ал енді гармоникалық тербеліс теңдеуін жазайық. X тең X максимум косинус омега t. Егер X-тен бір рет туынды алатын болсам, онда бізде жылдамдық кеп шығады. Ал жылдамдықтан бір рет туынды алатын болса, онда үдеу кеп шығады. Сонда мен X-тен 2 рет туынды алатын болсам, онда үдеу кеп шығады. Яғни мен 2 рет туынды алуым керек үдеуді табу үшін. Онда жазайық. X 0,25 косинус 2t-дан мен туынды алам. Сонда туынды алатын болса, менде жылдамдық кеп шығады. Сонда туынды алған кезде мынау косинус пен t-ның арасындағы омега алдына түседі, көбейеді.
0,25 көбейту 2 косинустың туындысы минус синус. Сонда мына минусты алдына шығарып жіберетін болсам, синус 2-ті 0,125 2 көбейтетін болсақ 0,5 синус 2-ті. Ал біз жылдамдық тауып алдық. Ал енді жылдамдықтан тағы туынды алатын болсақ, онда үдеу келіп шығады. Минус 0,5 синус 2-тыдан туынды алайық. Яғни координатадан алынған бірінші реттік туынды ол жылдамдықты береді. Ал жылдамдықтан алынған бірінші реттік туынды ол үдеуге тең. Сонда мынау 2 туынды алған кезде мынау алдына түседі, көбейеді. Сонда минус 0,5 көбейту 2, синустың туындысы ол косинус болады, 2-ті. 0,5-ті 2 көбейтетін болсақ 1, минус 1, косинус 2-ті. Үдеуді тауып алдық, яғни бізде үдеудің тербеліс теңдеуі а тең минус косинус 2-ті шықты. Ал үдеудің гармоникалық тербеліс теңдеуін жазатын болсақ, ол а тең а максимум косинус омега т-ға теңе. Сонда косинустың алдындағы ол а бізде үдеудің максимум мәніне тең. Сонда мына жерде бір тұр. А максимум, үдеудің максимум мәні ол минус 1-ге тең. Ал бізде үдеудің амплитудасының модулі деп жатқандықтан а максимум 1-ге тең. Яғни модульден бізде әрқашанда плюс шығады. Сонда үдеудің амплитудалық мәні 1 метр бөлінген секунд квадратқа тең. Келесі. Егер айда ұзындығы 1 метр математик маятниктің тербелісінің периоды 4.9 болса, ондағы еркін түсу үдеуі ұзындығы L 1 метр математикалық маятниктің тербеліс периоды 4.9 секунд болатын болса, айдағы еркін түсу үдеуін табуымыз керек, яғни G. Математикалық маятниктің тербеліс периодының формуласы 2π түбір астында L бөлінген G. Осы жерде мен еркін түсу үдеуін табуым керек. Теңдеудің екі шетін былай квадраттаймыз. Квадраттайтын болсақ, t квадрат тең 4π квадрат L G болады. Осы жерден G-ні табатын болсақ, G тең 4π квадрат L бөлінген t квадрат. Ал енді орнына қояйық. 4π квадраты жуықтап алғанда 40-қа тең болады. Математикалық маятниктің ұзындығы 1. Ал t квадрат 4.9-дың квадраты. Бөлетін болсақ, 1.6 метр секунд квадратқа тең. Келесі есеп. Математикалық маятниктің тербеліс периодын түбір астына 2 есе арттыру үшін жіптің ұзындығы. Тербеліс периодын 2 есе арттыру үшін дегенді біз былай t2 тең түбір астында 2 t1 деп жазып аламыз. Жіптің ұзындығы L2. Сонда тербеліс периодын 2 есе арттыру үшін жіптің ұзындығын қанша есе арттыру керек, немесе азайту керек? Бірінші кезекте біз бастапқыдағы L1 үшін математикалық маятниктің тербеліс периодын жазып алайық. Сонда 2π түбір астында L1 бөлінген G. Ал енді T2 үшін жазатын болсақ, 2π түбір астында L2 бөлінген G. Осы екеуін бір-біріне бөліп жіберетін болсақ, онда T1-дің T2-ге қатынасы тең болады. 2π L1 G түбір астында көбейту G 2π түбір астында L2. 2π мен 2π қысқарады. Түбір астында G мен түбір астында G қысқарады. Сонда бізде қалды T1-дің T2-ге қатынасы L1-дің L2-ге қатынасына. Бұл түбір астында
Ал енді мынау t2-нің орнына есептің шартындағы t1-ның 2 t1-ді алып келіп қоятын болсақ, онда t1-дің t1-ында 2 t1-ге қатынасы тең болады l1-дің l2-ге қатынасына. T1-ында осы жерден мынау t1-ден құтылу үшін мен квадраттап жіберетін болсам, онда t1 квадрат бөлінген 2 t1 квадрат тең болады l1 бөлінген l2. Сонда t1 квадрат пен t1 квадрат кетеді. Менде қалды 1 бөлінген 2 l1 бөлінген l2. Осы өрнектен l2-ні табатын болсақ, l2 тең болады. Но 2 жоғары қарай көбейеді. 2 l1. Яғни бізде жауап шықты. Бұл деген сөз математикалық маятниктің ұзындығын 2 есе арттыру керек деген сөз. Егер математикалық маятниктің ұзындығын 2 есе арттыратын болсақ, онда тербеліс периоды да 2 есе артады. Немесе осы есептің екінші жолы бар. Ол оңай жолы. Бұлай жазуымызға болады. Тербеліс периодының формуласын жазатын болсақ, 2π t1-ында l бөлінген g. Сонда тербеліс периоды математикалық маятниктің ұзындығына t пропорционал, яғни бұлай жазуымызға болады. T пропорционал t1-ында l-ге. Егер мынау l 2 есе артатын болса, онда l-дің орнына 2-ні қоятын болсақ, онда t1-ында 2 шығады. Яғни ұзындық 2 есе артатын болса, период бізде t1-ында 2 есе артады деген сөз. Келесі есеп. Қатаңдығы 160 ньютон бөлінген метр серіппеге ілінген жүк 1.2 секунд периодпен тербеледі. Жүктің массасы. Так, белгенді жазып алайық. Қатаңдық K 160 ньютон бөлінген метр. Ал тербеліс периоды 1.2 секунд. Жүктің массасын табуымыз керек. Яғни серіппеге ілінген жүк болғандықтан ол серіппелі маятник. Осы суретін салайық. Серіппеге жүк ілетін болсақ, онда бізде серіппелі маятник болып есептелінеді. Серіппелі маятник тербеліп жатыр деп есептейік. Сонда мен серіппеге ілінген жүктің массасын табуым керек. Яғни серіппелі маятниктің тербеліс периодының формуласы 2π t1-ында m бөлінген k. Осы жерде мен жүктің массасын табуым керек. Ол үшін теңдеудің екі шетін квадраттаймыз. T1-ден құтылу үшін квадраттаймыз. Квадраттап жазатын болсақ, t квадрат тең болады 4π квадрат m бөлінген k. Осы жерден массаны табайық. M тең. Сонда мынау астындағы бөлімдегі тұрған жоғары қарай көбейеді. Оның 4π квадрат астына түседі бөліміне. T квадрат көбейту k бөлінген 4π квадрат тең болады. T квадрат 1.2-нің квадраты 1-де 44. K бізде 160 бөлінген 4π квадрат жуықтап алғанда 40-қа тең. 160-тегі 1-0 мен 40-тағы 1-0 қысқартып, 16 мен 4-ті қысқартатын болсақ, мына жақта 4 қалады. Сонда 4-ті 1-де 44-ке көбейтетін болсақ, 5-те 76 килограмм. Немесе, бұлай жуықтап, 5-те 8 килограмм деп алуымызға болады. Құрметті көрермендер, бүгін сіздермен механикалық тербелістерге арналған есептерді шығарып талдадық. Бұл бастамасы ғана. Бұдан басқа да механикалық тербелістерге арналған есептерді шығарып талдайтын боламыз. Физиканың басқа бөлімдерінен есептер шығарып талдайтын боламыз. Осындай видеоларды жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.